Metli kazak eli. Bu yerde bir үлкен bir кайгыга duş алып отурмуз. Мына Бахадыр баласы Әсет деген азамат, Бахадыр деген әкесі менің бажам еді. Мына бұл бала осы июнь айында осы әскер қатарына шақырылып әскерге алынған. Июнь айында бұл баланы ешқандай қан тексерместен, бір күннің ішінде аудандық военкоматымыз, әскери комиссариатымыз бұл баланы әскерге алып кеткен. Еш қан тексермей, содан аудандық әскери бөлімде болған, жаңағы сырттан келіп әлгі әскери орындардың алып кетуін тосып 5-6 күн жатқан. Ол жерде де ешқандай қан алып тексермеген, жай әшейін былай-былай қарағанда әскерге кішкене жарамайтын денсаулығы нашарлау баланы әскерге алып кетіп отыр. Осындай нәрселер кейін кезде көп орын алып отыр. Мынау қой құсатып көшеден тиіп балаларды бір-ақ күнде алып кетіп жатыр. Бұл енді бір үлкен дұрыс емес қате нәрсе. Бұл бір жаңағы біздің сондай момын қазақтың халқына бір жасалып отырған үлкен бір қиянат. Бұлай жалғаса берсе бұл не болмақ? Біздің адамдарды бірінші әскерге алмас бұрын бірінші тексеріп алмайды екен. Бұл қалай болғаны халқым? Біз жетім жесірін жылатпаған, басынан сөз асырмаған жерімізді қорғаған кеше көкбөрінің ұрпақтары бір отарып қойға айналдық бүгінгі күнде. Мен мына мәселені елге жасалып отқан қиянатты егер елге айтпайтын болсам, бұл оның арты бұлай кете берсе бұл не болады? Бұл қалай болғаны? Ешқандай әскери комиссариатта, ешқандай әскери орындарда бұл баланың әскер қатарында өтеген жаңағы мекемесі де ешқандай жауапкершілікті мойындарына алмайды. Мінекей мынау момын елді басынғандықтары соншалықты, бүгін әскер қатарында жүріп осындай қайғыға ұшыраған баланың бейіт басына бірде бір әскери адам келген жоқ, ешқандай жәрдем берілген жоқ. Осы бала мына Шымкентте служить еткен, осы Шымкенттен алып келіп Алматыға бір-ақ күнде жаңағы больницаға келіп жатқызды. Содан барып ешқандай хабар берген жоқ, хабар алған жоқ. Барлығын біз өзіміздің ақшамызбенен, мына туған туыстарда қосылып бірігіп өзіміздің ақшамызбенен барлық узиларын өзіміз өткіздік, барлық дәрі дәрмектерін бәрін өзіміз өткіздік. Міне кешеден бері осындай қайғы жамылған отбасы, өздері тұрмыстары нашар, бастарында баспаналары да жоқ. Мінекей мына баспананы үшін әкесі біреулердің малын бағып, шешесі біреулердің сиырын сауып үлкен отбасы, төрт балалы осындай үлкен қайғы қасіретке душар болып отыр. Құрметті қазақ халқы, бұл енді қалай болмақ? Осылай жалғаса бере ме? Қашанғы бұлай жалғаса береді?